Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, бірінші курс. Енді осы күннен бастап, бізде бірге 15 апта бойынша үлкен осында бір оқу пәнді бастаймыз. Ежелгі дүние тарих. Осы пәнде екі тарих кездеседі. Бір жағынан көне замандағы шығыс, екінші жағынан антикалық Еуропа, көне замандағы Еуропа. Көп үлкен осындай бір материалды біздерден 15 аптаның ішінде лекциялық сабақтар мен 20 лекциялық сабақ, 20 семинар сабақ бойынша біздер өтуіміз керек. Қазір енді пандемия бойынша біздер сабақты, лекцияны онлайн бойынша өткіземіз, семинар сабақтарды офлайн бойынша өткіземіз. Біз сіздермен деген сол семинарда дұрыстап танысамыз, бірақ оның алдында сіздер семинарға дайын болу үшін мен сіздерге силабусты жіберейін. Бір жағынан деген силабус қазір мына универде ілініп тұр. Кімдерде мүмкіндік болса, соған кіріп, силабусты алып, соның ішінде семинардың сұрақтары, тақырыптары бар, сол бойынша дайындала беріңдер. Кімдерде жоқ, енді мен деген электрондық почта мен деген жібере алам. Старостыңыз маған жазсын. Мен деген сол электрондық почта бойынша мен жіберем силабусты. Но көбінде, если мүмкіндік болса, универ бойынша қарап, алып, сол бойынша жұмыс істейміз осы силабус бойынша. Қандай бүгінгі сұрақтар? Біздің сұрақтарымыз, бүгінгі тақырып ежелгі дүние тарихының кіріспе, ежелгі дүние тарих пәнге деген кіріспе. Бірінші сұрақ, оның осы пәннің мақсаты мен міндеттері. Екінші сұрақ антропогенез. Үшінші сұрақ адамның көне замандағы пайда болу оның қоғамы. Енді түсінікті ғой. Мен алдында айтып кеттім. Мақсат бір. Мен сіздерге көне замандағы ежелгі дәуірдегі тарихын Азия мен Европаның осы 15 сағаттың ішінде деген беруім керек. Қандай тақырыптар бар? Шумер, Мысыр, Иран жері, Ауғанистан жері қазіргі, Кавказ жерлері, Рим, Грекия. Осы қай жерде өркениет, адамның өркениеті қай жерде пайда болды? Осы жерлердің бәрін, соның тарихын деген біздер көне замандағы тарихын біздер өтеміз. Енді сіздер үлгілі керексіндер осыны менен кейін жазуға, сіздер диктант емес, конспект жазыңдар. Мен антропогенезбен жалғастырайын. Бізде де уақыт өте аз. Ең негізгі мәліметтерді мен берейін сіздерге осы лекция бойынша. Мен деген тағы Zoom бойынша мүмкін оқиым шығар, көреміз. Енді осы мәлімет бойынша антропогенез десек, адам пайда болу мәселе деген бұл үлкен мәселе. Осы мәселе деген барлық тарихшылар әлем бойынша зерттеп жатыр қазіргі заманға дейін. Қазір біз не білеміз? Мына қазіргі Африка жерінде 5-6 миллион жыл бұрын осында бір процестер басталған. Жоғарғы приматтар маймылдар. Бұлар қазіргі адамдардың дақтарын өзінің биологиялық түріне ала бастайды. Қандай дақтар? Бұл түріп жүру, еңбек құралдарды жасау, ағаштан, сүйектен, тастан, бірақ бұл деген маймылдар.
19-шы ғасырдан бастап ежелгі адамдардың сүйектерін әлем бойынша барлық жерде тауып жатыр. Сонымен ең көне сүйектер қазіргі Африка жерінде табылған. 1994-ші 2001-ші жылдардың ішінде қазіргі оңтүстік Африка жерінде ең көне сүйектер табылған. Бұл сүйектер, бұл деген адамның сүйектері болып саналады. 4-4 миллион жыл бұрын өмір сүрген австралопитектер. Сіздер мектептен, мектеп курсы бойынша оны білесіндер. Сонымен деген, мына жартылай маймыл, жартылай адам дейтін ежелгі түрді, адамның ежелгі түрін австралопитек деп аталған. Оның өмір сүрген кесені сонымен, осы сіздің оқулықтарында деген 2 миллион деп жазғаны бар, қазір 4-4 миллион жылға дейін алдына шық көтетті. Сонымен австралопитектер 3 миллион жыл бойынша осылай өздері өмір сүрген Африка жерінде болған. Сосын австралопитектердің түрі біз сүйектерді тапқан жоқ болсы, бірақ тұрақтарды таптық. Қазіргі Евразия жерлеріне дейін көшіп келгені бар. Бөтен мына континенттерге таратылған жоқ. Африка мен Европа, Азия жерлеріне австралопитектер таратылған. Мына 2 миллион жыл бұрын оның орнына палеантроптар, соның ішінде дейін ең таратылған түрі пятикантроптар келеді. Біздер білеміз, пятикантроптар австралопитектерге қарсы шығып, оған деген анаулау жасап, анаулау сияқты сондай бірін жасап, сол пятикантроптар көбінде оны өлтіріп, австралопитектерді жеп қойғаны да бар. Бірақ пятикантроптар көбінде тек Африка жерінде таратылады, кішкене оңтүстік Азия жерлеріне барған. Енді 700 мың жыл бұрын біздің планетамызда бір түр болған. Оның түрін деген біз тапқан жоқпыз. Оның сүйектерін қазіргі заманға дейін тапқан жоқпыз. Бұйырса, сіздер табасыңдар шығар. Бұл түр, адамның түрі екі адамның, тағы екі адамның, ежелгі адамның түрін деген түрі содан пайда болған. Бұл неандерталдықтар, сосын Homo sapiens-тер, қазіргі адамның түрі кроманьондықтар. Сонымен қазіргі тарихи зерттеу бойынша адамның екі түрі неандерталдықтар мен Homo sapiens-тер бір заманда, бір кезеңде пайда болған. Неандерталдықтар мен кроманьондықтар бірге өмір сүрген кезеңде араласқандар да бар. Бірақ бұл екі түр бөлек түр болып саналады. Неандерталдықтар қазіргі мына таяу шығыс пен сосын деген қазіргі Гибралтар жолымен Европа жеріне, Азия жеріне деген таратылады. Оның түрі деген қазіргі адамға дейін өте ұқсас. Ол еңбек түріліп жүрген, еңбек құралдарды жасаған, дінді білген, өзін өлген адамдарын жерлеген неандерталдықтар, үйлерін салған, үңгір үйлері болған, тастан сүйектен жасалған үйлері болған неандерталдықтарда. Бірақ 40-30 мың жыл бұрын Homo sapiens-тар мықты болып кетеді. Мықты болғанда бұл неандерталдықтардың жеріне келеді. Қазіргі Азия, Еуропа жерлеріне қасына келеді. Біз деген қандай себеп бойынша білмейміз, бірақ неандерталдықтар сол кезеңде қырылып қалады, жойылып кетеді. Оның орнына Homo sapiens-тер таратыла бастайды. Homo sapiens-тер осы 10-20 мың жылдың ішінде біздің барлық континентке таратылып кетеді.
палеолит кезеңінде бұл деген Африка мен деген Евразия континенті. Мезолит кезеңінде қазіргі Беринг жерінен деген өтіп біздің мына Сібір жерінде тұрып жатқан Homo sapiens-тер Америкаға көшіп келеді. Екінші Homo sapiens-тер қазіргі Шығыс Азияда тұрып жатқандар. Оларда мүмкіндік болды сол кезеңде деген мұхиттың деңгейі кішкене төмендеу болды. Қазіргі Малайзия, Индонезия жерлерінен деген өтіп, бір жерде қайықпен, бір жерден жермен аралдан аралға дейін Австралия жеріне келеді. Сонымен мезолит кезеңінен бастап Homo sapiens-тер біздің планетамыздың барлық аймақтарында тұра бастайды. Неден басқа? Мына ең соңғы континенттен басқа, мына төмендегі оңтүстік континенттен басқа. Сонымен адам сол кезеңнен бастап өзінің тарихын бастап, тек өзінің осы планетада өзінің тарихын жалғастырады. Мезолит кезеңі бұл 12-10 мың жылдық біздің заманымызға бұрын. Европа жерінде осы кезеңде деген бұл осы кезеңде үлкен мұздану дәуірі кете бастайды. Мұздану дәуірі кете бастайды. Сіздерде оқулықта мұздану дейтін, мұздану дәуірі деген 100 мың жыл бұрын басталды. И осы, как раз осы 12-13 мың жылдықта бітті деп жазылып қойған. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Мұздану дәуірі деген 3 кезеңіне бөлінеді. Оның бастауы 300 мың жыл бұрын басталған. Примерно осы 100 мың бірінші кезен 100 мың жыл болған. Сосын екінші кезен 200 мың жыл басталады. 100 мың жылға дейін жалғастырылады. Үшінші осы 30-40 мың жылдың ішінде осындай бір кішкентай үзіліс болған. Вот сол кезеңде Европа жеріне Homo sapiens-тер Африкадан көшіп келеді. Бұл ең бірінгі алдыңғы антропогенездің осындай бір миграциялық теориясы деп осыны айтуға болады. Енді антропогенез десек, оның екі теориясы бар. Бірінші теориясы бұл көне теория. Бұл оның аты линейная теория дейді. Линейная теория бойынша австралопитек питекантропты туды, питекантроп неандертальдықтарды туды, неандертальдықтар мына синантроптарды туды, алдында синантроптар, сосын неандертальдықтар. Неандертальдықтар қазіргі адамды туды. Бірақ қазіргі антропологтар айтады, бұл дұрыс емес дейді. Барлық осы адамдардың түрлері бұл бөлек адамдар. Бөлек адамдардың бұтағы. Тек неандертальдықтар мен Homo sapiens-тер биологиялық жағынан араласқан, биологиялық жағынан жақында болған, туыста болған, туысты болып санауға оны болады. Қазіргі адамдарда көп осындай бір гендер бар, неандертальдықтардан қалып қойған. Мына монголоидтарда біздерде тістеріміз деген ұқсас екен мына неандертальдықтарға. Африкалық елдерде деген көп осындай бір гендер бар, неандертальдықтардан қалып қойған. Қалған питекантроптар, австралопитектер, синантроптар бұл бөлек бұтақтар адамдардан. Ешкімді туған жоқ. Осыны мен айтайын деп едім бүгінгі лекцияда. Енді осы лекцияны деген менен сыйғыз үшін өшерде деген қойым керек. 15-16 минуттан деген бұл аспау керек. Келесі лекцияда біздер деген неолит кезеңдегі үлкен неолиттік төңкеріс, мына адамның жолы екі жаққа бөліну туралы айтып берем. Сосын келесі лекцияда біздер үлкен өркениеттерді бастаймыз. Рахмет!
тағы рет силабусты алыңдар, қараңдар. Силабусты бүгінгі лекцияның жазуы да бар, сіздің конспекттеріңізді болу керек, оның бәрі мен тексерем. Рахмет, сау болыңыз.